бе? Бүгін бізбен сұхбаттасуға уақыт бөлгеніңіз үшін алғысымызды айтамыз. Біздің әңгімеміз композитор шығармашылық жолы мен отбасылық қолдау жайлы көбірек білгіміз келеді. Мен сол қалай танысқанымыз енді баяғы жаз жайлауға шығып, жайлап отырдық, бие байлаймыз, көшіп қонып жүреміз. Сонда қымыз ішіп демалысқа келген ел келеді. Арасанға қалың ел жүреді. Солардың тоғыз жолдың торамында отырамыз. Содан демалсам, қыдырып құдасының ауылына келіп жүргенде, сол ауылдың кісілері көрсеткен ғой, осы ауылда бір осындай малмен алысатын аюдай ақырған қыз бар деп. Сіздің қандай қасиетін ерекше бағалайтын едіңіз? Ол кісінің өзінің мінезі, сол өзінің айтқаны болмаса, өз айтқанын өзі орындауға тиіс. Сонысын орындайды, жә, рахмет солай болсын десе, соныменен өз ойлаған ойына жеткізіп, істеген жұмысын істейді. Осы. Балаларыңыздың өнерге жақыны бар ма? Өнерге жақыны көп болған жоқ. Аздап болып еді, онан кейін көші-қон жағдайы көсілді. Соған алып кеткенде, әркім өзінің отбасымен тірлік істеу үшін дәме. Ол өнерді қуған ешкім болмады. Қалды, өнер қалды. Әйтпесе китара домбыраменен бас оқып жүрген кездерінде жүрді. Онан кейін заман қиындап кетті, көші-қон басталып кетті. Мен үшін көп рахмет. Сіздің естеліктеріңіз арқылы біз композитордың шығармашылық әлемін бұрынғыдан да жақсырақ таныдық, білдік. Бүгінгі сұхбатымыз өте шабыттандыратын әрі қызықты сұхбат болды. Сізге денсаулық және ұзақ ғұмыр тілейміз. Көп рахмет. Рахмет.